Атырауда Абайдың 175 жылдығына арналған торқалы тойдың түндігі түрілді. Мыңнан астам адамды қамтыған айтулы шараға ұлы тұлғаның еңбегін зерттеуші ғалымдар мен белгілі зиялы қауым өкілдері және қоғам қайраткерлері де қатысты. Рухани кеште көрермен ақынның әндерін тыңдап, Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін деп аталатын әдеби музыкалық театрландырылған қойылымды тамашалады. Алдағы уақытта мұнайлы өңірде ұлт мақтанышын ұлықтауға бағытталған 40-қа жуық түрлі шара өтеді. Сондай-ақ Абай Құнан Байұлының еңселі ескерткіші де орнатылмақ. Сенің атың Ибрахим. Сенің атың Ибрахим. Абай не деді? Атаның ұлы болма, адамның ұлы бол деді ғой. Ендіше адамзатқа қызмет етуде Абайдың ұлылығын танып білген ұрпақ, әсіресе мына елдің бірлігін де Абайдан үйрену керек. Ұрпағы қазір Абайды бүкіл әлемге таныстыруға барлық күшін салып жатыр, алты елге аудартып жатыр. Абай басқа халықтың ұлыларын насихаттаған тұңғыш ақынымыз. Ол бізге Пушкинді алып келді, ол бізге немістің Гетесін әкелді, ол бізге Лермонтовты әкелді.